Біз түсірілімді аяқтап, кетуге таяған шақта ақ жағалы әкімдік қызметкерінің келгенін байқадық. Ассалаумағалейкум. Өтеген батырдың әкімшілігінен ғой, бас маман болады. Сұрайын деп едім ғой, сіздер қандай канал? Оны мен интервью беруге құқық, құзыреттілігім жоқ, мен бас маманмын, просто сіздерден. Сіздің сұрауға қандай құзыреттілік бар? Жоқ, мен сіздер енді қандай сұрақпен, қандай мәселе көтеріліп жатыр, соны білейік дегенбіз ғой, өйткені біздер. Әкімдіктен кім біледі? Тоқашбаев. Біле ма? Иә. Мұрат Тоқашбаев біледі біздің келетінімізді. Иә? Все хорошо. Сізді қазір қандай мақсатта жіберді? Ау? Сізді қандай мақсатта жіберді қазір? Мен тек қана просто не журналистер келді деп хабарлаған болатын, сол бойынша ғана. Соны сол хабарлады, біліп кел деді ма? Иә, кім, не болды? Біздің Не жүргенімізге уже үшінші күн. Сіздердің мәселелеріңізді Мұрат Тоқашбаев, ішкі саясат бөлімінің басшысы, ол кісі біледі. А, жақсы. Біздің келетінімізді, біздің интервью алатынымызды әкімдер білетін болады. Сіздің аты жөніңіз кім? Темірлан, Темірлан Айдарұлы. Қай бөлімнен? Өтеген батыр әкімшілігінен бас маман. Кей кейде еститін үкімет